Сәлем, сәлем бәріңізге. Бүгін тағы менде влог. Тұрып, біз төсектерді жинап, көрпелерді жинап, бәрін реттедік. Бүгін неужели менің балаларым келеді лагерден, Құдай бұйыртса. Мұхамеджан да келеді, екі қызым да келеді. Соларды күтіп отырмын, Құдай бұйыртса. Мынандай кино болып жатыр. Қазір келгендерін күтеміз. Мен енді 3 видеоны монтаждаймын. Бүгін менде 3 видео шығады. Со үшеу келет деп қуанып отырмыз. Қазір үшеу келсе есіктен кіргенін, реакцияларын жарты сағат сөйлейді оларшы. Сол жарты сағат сөйлегендерін бәрін сіздерге көрсетем, Құдай бұйыртса. Жарты сағат үшеу үш жағымнан сөйлейін деп тұр ғой енді. Күтіңіздер қазір. Тақылдатып тұр. Жандар ма? Жандарым келді. Қосамыз. Кешіріңіз. Я сильно скучала. Эй, что чайның дағанский? Машинадан сағы шай нағасындар ғой деймін. Не шаршап жүн-жүнің шығып кетті ғой. Ау? Нет еще, енді купим. Өзің таңдап аласың ғой. Айттым ғой, неужели деп айтады деп. Неужели, да? Дома лучше, да? Айша? Жандарым, жандарым, ару. Жоқ, көк дедім ғой. Ладно. Әне тұр ғой. Жүр мінекі, аралап үйді. Үйдің тамағын ішіп отыр енді. Жандарым, жандарым. Ас болсын, қазір. Қазір намаз оқып аламыз, е? Жандарым, сол. Бәріміз намаз оқимыз ғой. Мінекі келді ал. Мә жарты сағат сөйлеген шығар үш жағымнан шы. Енді Аружанға қатты ұнапты лагерь. Несі ұнады? Скучно. Иә, ішің піседі. Ішің пісады. Ол жерде өте андай загруженный программада таңертең сағат 4-те тұрамыз, намаз оқимыз, қайтадан ұйықтаймыз. Сағат 6:30-да тұрамыз, прогулкаға шығамыз, жаттығу жасаймыз, қайтадан келеміз. Сосын Құран болады. Бірінші сабақ ол 1 сағат болады. Акада сабақ ол тоже 1 сағат болады. Потом фих болады, ол тоже 1 сағат болады. Потом тамақ ішеміз, анан содан кейін пайғамбар қайтадан жоқ, біз обед сағат 2-де ұйықтаймыз. 2 сағат. Иә, қайтадан. Мә, ұйқыны сендер тегі. Содан садик сияқты болады. Потом пайғамбарлардың тарихы бар, уағыз бар, и қайтадан құрамыз, сосын ұйықтаймыз. Нешеде жатасыңдар түнде? Соны айтыңдаршы. Сағат 12-де. Негізі сағат 11-де жатуымыз керек болады. Бірақ құран соңғы кезде көбірек болып жүр. Бірақ біз мен соседкаммен бірге, мен соседкам атын Нұрай да, екеуміз жұп болып, пара болып жұмыс істейміз да, ол да мен жақ жүрген жерде, мен де екеуміз бірге қарайшы оқаймыз да. Характерларың бір ақ тұрғы. Тапсырамыз да, всякий. И, короче, біз всегда ең бірінші болып тапсырамыз да, бізге ажа жазып қалатын да, список кім бірінші тапсырады, кім ең соңғы тапсырады, кім оташында тапсырады. Бізді... Апай дейсің қайша. Нұрайды алтыншы жазып қалатын да, и бірден беске дейін ешкім дайын болмайтын. Всегда емес, редко да. И всегда біз всегда баратынбыз да, өйткені бізге легкий нәрселер береді. И то біз күніне құран болса да, например, құран болмаса да тапсырып тастаймыз да, өйткені тапсырғымыз сосын келмейді да, ұмытып қаламыз өйткені. Так что біз всегда бірінші болып тапсырамыз. Ей жаным, жаным, астынан не іздеп отырсың? Паласының астынан 1000 теңге тауып алды. Кім қойды? Білмеймін. Ана, короче, 1000 теңге тауып алды. Тағы біздің графикнан барғанда сложно көрінбейді. Біз таңертең 4-те тұрамыз. Мен редко тұрамын, вообще өте-өте редко. Өйткені мен тұрған кезде басып ауырады. Ауыр жақта ғой. Давлениесі бар болып тұр ғой. 6-да тұрамыз. Жоқ, сен неге жыладың ана күні мен барғанда? Мен білмеймін, сізді көрген кезде жылай беремін. Мә, мен жүрегім ауырып сені алып кетем ба деп. Ұнайды маған, просто сізді көрген кезде жылап отырмын. Просто ана андай көп көрмедім, қалай жүрмін деп ойлағандай. Мә, мен деген жүрегім ауырып балалардың бәріне аружан жылады, не істеймін деп мен қорқып папаңа келіп алып кетейікші лагерден деп сөйттім ғой. Аружан көп тәтті біз. Тәтті вообще жоқ. Кеше біз пепси, меренда, спрайт, соның өзі тәтті болып саналады ғой. Ал біз міне мына жігітті тыңдайықшы енді. Біз кеше пицца 120 пицца заказ бердік. 120? 200 шекем. Не дейді? Ана бұл әкені 2 литр барлық
соктар 2 литр, Буратино, Фанта, Пепси, жүз. Йо, не қып сонша, өздерің 20 бала. 40 ба? 40 бала. А, 40 бала ғой. Сонда бір бала 2 пиццадан жедіңдер ма не? Бір бала 3. Біз 14 қыз болып 2 ақ пицца жедік, ало. Сендерге мен дәуін апардым ғой. Нан обычныйдан үлкенін апардым әдей. Мама апардыңыз ба? Иә, саған папаң барған күні мен қыздарға бардым, папаң саған барды. Ендігіде мен саған барам, балам. Бармасаң па? Папаң сол күні барған ғой. Ендігіде мен балама барам, батырыма. Бізге барған кезде, папам бізге барған кезде ана апа айтты, біреудің әкесі ма келген кезде. Абадан дайым афишаны цифрдас деп айттыңдар да. О, қош келдіңіз. Жанаты көрдік деген сөз. Мә, аузы жалды. Ужас. Хорошо, хорошо. Алта тұрамыз. Тіш жуамыз, оған шейін уже, наверное, 6 жарым болады. Бір там 6 жарымнан кейін. Очередь шығар туалет. Иә. И потом біз киінеміз да, далаға шығамыз. Біресе үстіге жеміз, сосын үстіге барса, бүгін біз үстіге барған кезде иттерді көрді. Қаштың қаш. Иттерді көрді. Астыға түсті. Көтендерің жылып амасын дейді. Үйін ақшар көрмін. Көтенсіз қап жүрмеңдер, е? Сосын біз үйге келдік та, завтрак ішіп алдық та, Құран оқыдық. Құран оқығаннан кейін біз. Ал әне, 5 минут сөйлеп отыр әлі. Жарты сағат сөйлеп тастады уже. Сосын демалды, сосын фиқ оқыдық. Ақида сенім. Неге сен? Аллаға, періштелерге, кітаптарын апарған барларына. Ақыда күніне. Жақсы бір жаман қалды. Жақсы бір жаман қалды. Болды, ұспақтайтын. Өлгенен кейін қата тұру керек. Жуыныңдар, давай, екі қыз. Мұхаметжан жуынып кепті. Достармен очередь. Да, бәр очередь. Дәрет алуға очередь деп, всегда мен бір очередь. Ужас, мә, ауыздар жабылмайды. Әй, молодец, батырым. Жуынып жүрдіңіз. Красапетка ішіп пісті сендерсіз. Бір дәрет алу үшін 20 минут отырды ба? Мына кісінің ішіп пісті, міне аружан келіп қараңыздар. Рахаттан ойнап жатыр. Прятаться дейді. Навазидан. На, нені көріп жатырмыз. Жаңа ғана біздің видеомыз шыққан ғой, содан кейін мына видео қосылып кетіпті. Налар шок болып отыр телевизорда, астындағы подставканы көріп. Біз кеткен күні бірақ алған. Налар кеткен күні барып алдық қой телевизорды шы. Сөйтсек, мә, бізді күтіп жүргенсіңдер ғой специально дейді. Жа, біздің видеомыз шықты, содан кейін мына видео қосылып кеткен ғой. Сол әдемі жасақ болды, ана төбесіндегі қара малды жасақ болды. Все, доча, жуыныңдар, макси чайларыңды әкеп ішіңдер, қазір бургер алып берем. Ту, жаным ау, май басқан басыңнан. 4 күн болды ғой, жуынбаған ма? 4 күннің өзіне страшно болып кетіпсіңдер, доча, жуыныңдар. Иә, орамалмен жүр. Мә, подписчиктерің сағынып инстаграмыма жазып жатыр. Айша, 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 Мұхаметжан, ару, ару, ару болып жатыр ғой. Бұлар видео түсіруге келді. Бүгін 6 видео түсіріп беріп кетеді келесі аптаға дейін. Сосын ертең кешке апарам қайтадан. Демалтып, видео түсіріп. Бұлардың видео түсіргендері демалу ғой, тамақ жеу бұлардың видео түсіргендері. Сосын ертең кешке қайтып апарам. Өздер барғылары кеп отыр, дұрыс па еші? Мен қинап атқан жоқпын ғой, өздер барғылары кеп жатыр. Ару прям үйде отырғанша мен лагерге кетем деп мұйымды жеп отыр ғой, уже ішім пісады дейді. Ой, сөйтіп бала шағам кеп қуанып, мә, қуанышымда шек жоқ қой енді, ойбай. Ұлымды қайтып армияға жіберем, қызымды қайтып ұзатам деп енді ойлап атырым да, қазір ше, бұрыннан бері ойламаған. 4 күнге мен уже кәдімгідей жаман сағынып кеттім. Астанаға кеткенде бұндай сезім болмайтын еді. Бүгін келетін кездерінде солдаттан күтіп алатындай болдым ғой, үшеуінші. Мә, жаман күтіп уақытты, үйімді жинап, тамағым жасап күтіп отырдым ғой бұларды ше. Сол бала шағам келіп, бір марқайып қалдым өзім. Енді уже видеоларым түсіріп жатыр олар деген. Бағанан бері уже
bir neşe video түсіріп тады ғой деймін. Мен кетип бара жатырмын қазір. Папамның асын бергелі жатырмыз 1 жылдық. Сол асқа бүгін бауырсақ пісіреміз, малын соямыз. Соған бара жатырмын, кетип бара жатырмын. Әне Фатима күтіп тұр мені уже. Сол осы жерге дейін көргендеріңізге рахмет. Айшалар 6-7 видео түсіреді. Енді Айшаларда видео үзілмейтін болады. Каналдарын көріңіздер. Қош, сау болыңыздар.